Баянала Гөзова аста төк той жасады. Бұл қуанышты ханым өзіне емес тұңғыш қызына арнаған. Қыз ұзату тойындағы қызықтар жайлы келесі сюжетте. Қонақтар алдында акуланың еті тартылған бұл той талайды таңдайға қызда, яғни бұл жайт қазақ шоу-бизнесінің адуынды продюсері Баянның бірінші тұңғышы Айсәуленің ұзату тойында орын алды. Кешті танымал әзілкеш Тұрсынбек Қабатов жүргізген. Келген қонақтар қазақ шоу-биз өкілдерін түгелдей көріп қана қоймай, алты еркек әрең көтеріп түсірген салмағы 200 келіге жететін торттан дәм татты. Сондай-ақ Айсәуленің ұзатуының әр минутын анасының өзі ойластырылған деген әңгіме бар. Оңтүстік Астананың аса қымбат мейрамханаларының бірінде өткен дүбірлі тойға кейбір қонақтар алыс жақын шетелден келген деседі. Одан бөлек қалыңдық көйлегін бір ай дегенде 8 тігінші пішіп тіккен. Айтпақшы, Айсәуле Бақытбектің ұзату тойы нағыз қазақ эстрадасының концертіне айналып кетті. Танымал продюсерді құттықтай келген әншілер бірінен соң бірі әдемі әндерін шырқап жатты. Бірақ кезектің көп болған соншалықты тіпті Мәдина Садвақасова мен Айгүл Иманбаева ән сала алмай үйлеріне қайтты дейді. Ең қызығы танымал аруды сыңсу айтып жаңа отбасына шығарып салу рәсімін анасының әпкесі Батес пен Бағым өз қолына алыпты. Айта кетейік, Бақытбек қызының Қайдаровтар отбасындағы некелесу тойы 9 наурызға жоспарланған. Айдос Иглик, хедлайнер.